Қазақстан толығымен қызыл аймаққа қайта кірді. Елде екі аптаның ішінде коронавируспен ауырғандар саны 1,5 есеге артқан. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі мәлімдеді. Сондай-ақ елімізде ковидтің жаңа 3 штамы анықталыпты. Алексей Цой науқастардың жартысынан көбі Алматы тұрғындары дейді. Ақпанда Алматыда тәулігіне 100 жағдай тіркелсе, қазір олардың саны 500-ге жеткен. Ал Нұр-Сұлтанда күніне ковид жұқтырған 350-ден астам адам анықталып жатыр екен. Денсаулық сақтау министрі елдегі эпидахуалдың күрделеніп бара жатқанын айтып дабыл қақты. Цойдың айтуынша, қазіргі таңда Нұр-Сұлтан, Алматы, Батыс Қазақстан мен Атырау облыстары қызыл аймаққа енген, ал сары аймақта Ақтөбе, Алматы және Қарағанды облыстары, қалған 10 өңір жасыл аймақта тұр. Количество тяжелых пациентов. Ауыр халдегі пациенттер саны 28 ақпанмен салыстырғанда 32%-ға, яғни 440 адамға артқан. Тестілеу көлемі де ұлғайды. Қазір күніне 44 мыңнан астам адам ПТР сынамасын тапсыруда. Цойдың айтуынша, елдегі ковидтің өршуіне вирустың жаңа штамдары да әсер еткен көрінеді. Қазіргі таңда Шығыс Қазақстан, Қостанай, Павлодар және солтүстік Қазақстаннан басқа өңірлерде ковидтің британдық, оңтүстік африкалық, бразилиялық штамы анықталған. Олардың дені шетелден келгендерден табылған. Елдегі эпидахуал ушығып тұрса да, қазақстандықтар сақтық шараларына әлі де салғырт қарайды екен. Среди населения имеется. Тұрғындар арасында вирустың барына сенбейтін топтар бар. Олар той, банкеттерді, жеке үйлер мен коттедждерде, мейрамханаларда жасырып өткізуді қоймайды. Заң бұзатындар ішінде Шымкент пен Алматы көш бастап тұр. Денсаулық сақтау министрлігі ауруды тоқтатудың бірден-бір жолы жаппай вакцинация дейді. Сондықтан сәуір айында екпенің тағы 2 миллион дозасын алуды жоспарлап отыр екен. Ал вакцинацияны жоспар бойынша өткізіп жатырмыз, ешқандай кешігу жоқ, деді министр. Сондай-ақ Алексей Цой вакцинацияға жас шектеуі жоқ деген алға тартты. 18-ден асқандардың барлығы енді екпе ала алады екен. Ал екпе алатындар санын көбейту үшін министрлік жылжымалы пункт пен бригадаларды іске қоспақ. Ал Спутник V вакцинасының екінші дозасы бұған дейін 21 күнде салынатын болса, енді 60 күнге дейін созуға болады екен. Ал министрдің айтуынша, соңғы кезде екпе алуға ниет білдіргендер саны күрт артыпты. Өйткені ақпанда егілген препарат нәтижесін көрсете бастаған көрінеді. Гүлнәс Сайлауқызы, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұр-Сұлтан.